Сәлеметсіздер ме? Атырау қаласынан қызым үнемі жаман түс көріп жатады. Күнделікті көретіні бір түс. Үнемі біреу қуып келе жатады. Үнемі біреу шошытады. Қатты шошып оянады. Жанда жатып жүрегім сыздайды. Балама қалай көмек ете аламын? Дейді ана. Айта қойыңыз. Енді бұл жерде енді басқа амал жоқ. Аллаға сенгеннен басқа. Басқа өйткені оның алдында айтқандай, оның емі жоқ ол нәрсенің, иә. Енді сол Аллаға сиынып. Неге емі жоқ? Енді Аллаға сиынып, содан кейін барып, жаңағыдай басқа нәрселер әрекетін жасауымыз керек қой. Әрекет істей алмайсыз, әрекет істей алады. Ондай жағдайда баласы шошынады. Анасы баласына дұға жасай алады. Оятып алу керек пе? Жыламсырап, шошып жатқан кезде не істеу керек? Оятып алу керек. Оянып кетсе, мына сол жағына үш рет сүф деп жаңағы анасы өзі түкірсе болады, иә, өзі түкірсе болады, бала өзі түкірсе болады, сосын кейін оң жағына қарай жату керек. Мен кішкентай қызым бар, биыл 5-ке келіп отыр. Сол кішкентай кезінде тілі енді шыға бастаған кезде, бір 2 жастан кейін өзінің түсін айта бастады. Мен түсім көремін, одан кейін уже біраздан кейін енді оңға шейін айта алмайды, оңға шейін жылайды тек қана. Бірақ кейіннен уже айтты, жаңағыдай түсімде құбыжық көремін бір нәрсе деп сөйтіп айтты. Сосын түсінде жаңағы түнде тұрып жылайды. Сосын кейін енді тілі шыққан бала ақырындап ақырындап мен оған күніне бір сөзден сен бүгін әузу деп айт, әузу билляхи минаш шайтани раджим деп сөйтіп осы 3-4 сөзден құралған бір сөйлемді жаттатып қойып едім. Одан кейін сен оны жаңағыдай жатқанда да айт, тұрғанда да айтып жүр деп, бірдеңке көзіңе енді бала енді бір нәрседен қорқып қалуы мүмкін ғой, ана не көреді, мультфильм көреді деген сияқты, сондай кездерде де айтып жүр деп үйретіп қойып едім. Қазір аллаға шүкір соның барлығы тыйылды.